Қаз дауысты Қазыбек бидің 150 жылдық мерейтойына орай ғылыми практикалық конференция ұйымдастырылды. Конференция аясында ғалымдар баяндама жасап, би туралы құнды деректер келтірді. Ғалымдардың пікірінше, қазіргі таңда еліміздегі және шетелдегі мұрағаттық құжаттар зерттелуде. Бүгінде бабамыздың атында қор құрылған. Қорға жиналған қаржыға Түркістандағы Яссауи кесенесінің жанынан ескерткіш тұрғызу жоспарлануда. Бүгінде шетелдегі Ресейдегі құжаттар қарастырылуда. Дегенмен Қытайдағы Қазақстанға қатысты құжаттар әлі күнге жабық күйінде қалып отыр. Елімізде Қазыбек биді ұлықтау шаралары өткенмен бабамыздың айтқан шешендік сөздерін жинақтау, мемлекеттік қайраткерлік істері әлі күнге толық зерттелмеген. Мерейтой барысында қайраткер тұлға жайында академиялық жинақ шығарылу қажет. Сондай-ақ Қазыбек би оқулары ұйымдастырылса да артық емес дейді ғалымдар. Бұл уақытта мысалы үшін мектептерде істелетін Қазыбек оқулары деген оқуларды өткізуге болады, кәдімгідей ұйымдастыруға болады. Қазыбектің шешендік өнерге байланысты Қазыбек биге арналған бір естелік медаль қоюға бола ма, әлде шешендік өнер жарысын қоюға дәстүрлі жағдайда өткізуге бола ма, оны облыс көлемінде өткізуге. Біз болмасақ, Қазыбек бидің ауылы болмаса кім өткізеді бұны? Ғалымдардың пікірінше, қаз дауысы Қазыбек би өз заманында бірнеше ханға кеңесші болған. Тәуке ханның жеті жарғысын жазуға атсалысқан. 14 жасында қалмақ қонтайшысын сөзден жеңіп, қазақтың қаншама ұл қызын тұтқыннан алып шыққандығы да бүгінде аңыз болып қалды. Сонымен қатар бидің аталы сөздер кейінгі ұрпаққа өнеге болып келеді. Бабамыздың ескерткіші туған жерінде Қарағандыда бар. Енді өзі мәңгілік орын тапқан Яссауи кесенесінің жанынан Қазыбек би атындағы қор мүшелері ескерткіш орнатуды көздеп отыр. Етіміз Қазыбек бидің 350 жылдығына ескерткіш қою. Сөйтіп сол ескерткішті Яссауи музейінің жанынан қойсақ па деген ниетіміз бар. Оған қалалық облыстық әкімшіліктер көмектесеміз деп жатыр. Мүсіншілерді шақырып қойғанбыз. Қазір келеді осында мүсіншілер. Солармен бюджеттің қарызын шешіп көреміз. Қаз дауысты Қазыбек бидің айтқан шешендік сөздері ғана емес, қайраткерлігі мен атқарған биліктері еліміздің заңдық, экономикалық, рухани дамуына да ықпал жасаған. Елбасының өзі де билердің көреген істерін мемлекеттік бағдарламалар мен заңдарға пайдаланатын атап өткен болатын. Ұйымдастырушылардың пікірінше, бұл конференция әлі бастамасы ғана. Мемлекетіміздің қалыптасуының басында тұрған бабамыздың 150 жылдық мерейтойы аясында республикалық, облыстық, аудандық деңгейде өткізілетін түрлі шаралар алдағы кезеңде де жоспарланған. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.